Жақсы таяқтан кетеді деуші ме еді қазақ? Абырой болғанда сүйектер аман екен. Бірақ жағдай тым ауыр. Айғасқаның аяқтан тұрып кетуі екіталай. Қымбат емдомға жет дегендей. Бірақ енді өздерің шешесіздер ғой. Дегенмен бірден ұйықтата салған дұрыс па? Жоқ! Қайдағы жоқты айтпай қателеспеңіз. Ау айналайын, мен жұмысыма күмән келтірсеңіздер, онда мені бұл жерге не үшін шақырдыңыздар? Айғасқан өлтіруге жол бермеймін. Ол менің ең жақын және сенің досым. Ол босын айғайлама болды. Тыныштал, бәрі дұрыс болады. Өлтіруге жол бермеймін. Уәде беремін. Бірден айтып қояйын, шығынға батасыз. Өзіңіз ойлап қараңыз. Бір жылқыны бағып қағу үшін қанша қаржы жұмсайсыз? Ал енді ары қарай есептей беріңіз. Ауру малды асырау оңай шаруа емес. Қайта мен сіздерге жаным ашып айтып тұрмын. Жарайды. Бір шешімге келсеңіздер, хабарласарсыздар. Жарай ма? Жақсы. Алдияр, жүр көріп келейік. Ат жарыста тіпті Ескендірдің өзі менімен дауласпайды. Менің туған қызым су сыртымнан пышақ салғандай болды. Жеңіс қолды етті. Бір адым ғана. Содан соң тарихты қалар едік. Түу, қойшы Қадыр. Ол оны әдейі істеген жоқ қой. Жай досына көмектескісі келді. Осы ат жарысқа қатысыр деп сен ғой менің миым жеген. Мен саған айттым, ескерттім. Қыз балаға ат жарыста орын жоқ. Кейді ойлаймын. Осы қызды немене кетуді екен деп. Солай де. Мүмкін өзіңді өзгертетін уақыт келген шығар. Мына өзіңнің қағидаларыңды өзгертуің керек шығар. Білмеймін тіпті. Тұңғышыңа өкпелісің. Ана Жаннұрды гранаттың өліміне себеп кереттің. Мадина көмектесем десе келіспейсің. Енді кішкентай қызың да кінәлі ме сонда? Сені бар ғой тіпті түсіне алмай қойдым. Сонда барлық балаң жаман болуы мүмкін бе? Әлде бар мәселе сенде ме? Ол болсын? Сен мұнда түнегенсің бе? Әкең білем өзі. Анам біледі. Исабек аға, мына жерде дәрумендердің жоспарын жазып қойған. Жақпамай, дәрі, шприт, суперт, бандаж дегендер керек. Не толық тізім. О, тізімің ұзын екен. Жарайды, мен бір адамдарға хабарласып, бағасы қанша екенін білейін. Сіз жақында еңбек демалысына шығасыз ғой, ә?
Мен аз ғана уақыт қалды. Мына жердің бәрін өзгерту керек. Әйтпесе өткеніңізді еске салады. Бір күнде жынданып кетерсіз. Мен бірақ қалаға бармаймын. Бармайық та қойыңыз. Айтпақшы, менің анам балаларға арналған жазғы лагерде меңгеруші болмақ. Ол жерге дәрігер керек екен. Табиғат, таза ауа, балалардың күлкісі, депрессиядан құтылудың ең тиімді тәсілі. Қалай қарайсыз? Сұнсыңызға рахмет. Мен бірақ ол жерде ешкімді танымаймын. Ал мен сізді бәрімен таныстырам. Оның үстіне мен де барам. Келсеңізші енді. Сізге ұнайтыны сөзсіз. Сергіп қаласыз. Сіз барсаңыз, онда келісуге болады. Ол болсын. Мынау дәрі-дәрмектер өте қымбат екен. Сен мен дұрыс түсіндің, алдағы жылдары бізде табыс көзі мүлде болмайын деп тұр. Сондықтан ана айқасқаны бағып қалуға менің шамам жетпейді. Онда маған сәтіңізші. Сат деймісің? Бұлай болсын. Мен саған оны бұлай берейін. Сыйлыққа жарай ма? Жоқ аға. Барлық орнымен болсын. Мен ақысын төлем. Сен де бір әкең ұқсап. Не деймін енді? Қаншаға алғың келеді, соншаға ала қойшы. Мұсаға, егер тағы керек десеңіз, мен тауып келем. Айналайын, ұл болсын. Мынаның барлығын ала алмайын мен, болмайын. Өтінем, аға. Жарайды. Қабылдадым. Келістік, келісім жасалды. Айғасқа ен сенік. Рахмет. Ана бір жанға айтайын. Үйге дейін жеткізгенге көмектесіп берсін. Жүр ғой. Әй, айна. Ескендір, жағдай мәз емес. Енді сөз нашыға керек, сол баяғы қаржы мәселесі. Бірақ менің бір есептеуім бойынша бізде мүмкіндік бар. Ол үшін төлемді сәл шегеру керек. Яғни төлейтін күнді шегеруді сұрау керек. Мен не істеп отырсың? Хабарласып шеш. Бір мәселе туындап тұрғаны, несие беретін мекеме қаржыны толықтай дисконт арқылы сатып алған екен. Енді бұндай жағдай біздің практикада жиі кездеседі. Ол дегеніміз, кейін біз қаржыны толықтай өтегесін, олар үстінен пайда көреді. Мынау жақсы. Демек олар біздің суға батқанымыз қаламайды, а? Мен не ағып отырсың, тез-тез хабарласып шеш енді. Болды, жақсы. Көңіл күйі жоқ сияқты. Маған айғасқан емдеу үшін көмек керек. Мынау рентгеннің сурет. Амына дәрілердің тізімі. Қажет дегенің барлығын жазды. Исабек ағаның айтуын бойынша қымбатқа шағатын сияқты. Сен оның ойымда ма? Біз саған көмектесеміз. Не, еш ойымда ма? Саған көмектесеміз. Олысын сен ойыншымдан бәрі жете ме? Білмеймін. Ветеринар жетпейді деген. Көп ақша кететін сияқты. Бірақ мен бергім келмейді. Түсінікті, сен еш уайымдама, біз саған көмектесеміз. Рахмет.
бұл жерде не ағып жүрсің? Сен не, есікті сындырдың ба? Сен менің көзіме шөп салдың ғой, Солай ма? Әлгі Әзиз деген әумесер ме? Өтірік айтып құтылып кетем деп ойлама. Мен бәрін білем. Сен мен сатқан екенсің. Рагоносистердің қатарына қосқан екенсің. Рахмет. Зонада пышақты қолыңа алдың ба? Оны суы керек дейді. Мен кінәлімін. Кешірші, мен шайтан азғырды, Ғабитжан. Мен шайтан азғырды, кешірші мені. Мен сен махаббатыңа зәру емес дедім. Мен келе сала ажырассақ, ештеңе болмас еді. Ал сен бір қолыңды бүгіп алып, іштей. Мені келекеткің келді. Мені сыйламағаның ғой. Ал түрме мені адамдармен қалай сыйласу керек екенін үйретті. Жоқ, Ғабит. Мен сені ант етейін сыйладым, мен сені сыйлаймын да. Әлі де сыйлап өтемін. Тек мені кешірші, өлтіре көрмеші, Ғабитжан. Шапша аузыңды. Сыйлаймын дейді ғой. Өтірікпес пе? Ана жолы соқтарды апарған кезде ары бері қобала сияқты жүгірттің. Не? Маған билігіңді жүргізейін деп пе едің? Құдай ау, ол соқтардың сұрау өтіп кеткені рас қой, енді мен. Не деп тұрсың, өлтіре қазір. Ғабитжан, мені өлтіре көрмеші, енді қайталанбайды. Кешірші мені, кешірші. Одан да сен өлтіре салғаным жақсы еді. Сосын павильнімен барып түрмеде отыра беретін едім. Тек арамызда ұл бар. Сол ұлымыз үшін сені бір жола кешірдім. Адамды сыйлап өлмейді екенсің. Тағы да менің көңілімнен қалсаң, менен жақсылық күтпе. Ұқтың ба? Ұқтым, мені кешір. Енді ешқашан қайталанбайды. Мен бәрін түсіндім, Ғабитжан. Кешір мені, енді ешқашан қайталанбайды. Кешір. Айқас ханым, бір минутқа да жалғыз қалдым, айтыңыз. Дәрілер әкелдіңіздер ма? Әкелдік. Тізімде басқаша жазылған еді. Басқа дәрілер ма? Бұл басқа дәрі. Әлде қайда күштірек. Мен Лондон мен Варендорфтағы мал дәрігерлермен онлайн конференция өткіздім. Не мұнда қашан, қалай, қай жеріне инъекция жасау керек, соның бәрі көрсетілген. Қай мөлшерде, қай уақытта салу керек. Мұнда бәрі жазылған. Оның үстіне тағы үстіне жағатын жақпа майы, дезинфекция жасайтын салфетка, бандаж, шприц, не керек бәрі бар. Екемізде жұмыс толып жатыр. Мына дезинфекциялық заттардың барлығын ана қазақ үйге кіргізіп бердік. Жақсы. Сәтін салып, тек йод пен зеленканы ғана қолдансақ екен. Лайым солай болсын. Ескендір, мен несе берушілермен кездесуді белгілеп, келісіп қойдым. Қазір аздаған уақытта олар да кеп қалады. Енді қарызды шегере тұруды да сұрадым. Не болса да қазір көзбе-көз кездескен кезде, мен ойлаймын барлығы шешіліп қалады. Мұның жақсы ғой, басқа мен адамға қалай ұнау керек екенін білемін ғой. Ендігісі, несе берушілердің басын айналдыру керек. Иә, дұрыс айтасыз, өздері де хабарласып жатыр. Мен барып күтіп алайын, ойымдамаңыз. Сәлем. Қандай күшті. Сендер не істеу үшін? Мен сендерді шақыртқан жоқ.
Шығыңдар, мен қазір маңыз кездесуім бар. Оу, не деген ирония десеңші? Сенің маңызды деп отырған адамдарың, мені біз. Өзіңде түсінген шығарсың. Біз сенің қарыздарының біраз мөлшерін сатып алдық. Да. Солай ма? Қыз балыққа салынғаным үшін кешірім сұрайым. Инвесторға қанша дегенмен бизнес дегенде өкпелеріңіз болса, ұмыта тұрған дұрыс. Су ішесіздермі? Жоқ, ішпеймін. Рахмет. Жалпы біле білсеңіздер, қатты бір қиын жағдайда емеспіз. Сәл күтсеңіздер, барлығынан құтыламыз. Сіздер де табыс табасыздар дегенде. Білейін деген, сіздер мен қанша пайыз қарызымды жаптыңыздар. 20, 30. 40 пайыз. Я, бөліп төлеуге мүмкіндік жоқ. Есесіне саған бір керемет ұсынысымыз бар. Біз сенің атқораңды сатып алғымыз келеді. Е? Түсінікті. Бірақ бұл жоспарларыңыз іске аспайды. Я, мен бұдан да қиын жағдайлардан өткен. Енді бұның да бір шешім табылады. Иә. Енді өзің білесің ғой, бізге уақытында ақшаны беріп отырсаң болды. Ал егер де бере алмасаң, онда жағдайың қиын. Айтпақшы, жылқыларының біреуін де сатып жүрем деп ойлаушы ма? Сенің барлық мүлкің арестте. Аяғын көтер, шприцті маған бер. Өзім салам. Рахмет. Кешірші мені. Гранатты атпауым керек еді. Сенің досың екенін ұмыт кетіппін. Өзімді ғана ойлаппын. Бұным дұрыс болмады. Өзімшіл болдым. Кешір алсаң кешірші. Сені сағынып кеттім сіңілім. Кешіресің ғой, а? Мына ірімшіктерді сақталу мерзімі өтіп кеткен. Жеуге жарамайды. Тағы ма? Ғабитжан, бұл жерде кілең балалар жатыр ғой. Аясаң етті. Мен қабылдай беререм, бірақ енді мынаның бәрі... Шекерен, болды. Бәрі дұрыс. Сенімді адамдар азық түлік бұзылмаған деген. Яна сырт қағазына мән бермей ақ қой. Оның үстіне мерзімі де жылдап өтіп кеткен тауар емес қой. Бір-екі күн ары кетсе, бір апта балалар жеп қояды. Артынан тағы сұрайды, көрде тұр. Мә. Құдайдың құдіреті қалай? Мәссаған. Қалайшы? Сайтан алғыр, малдары кері енсен шақырсам ба? Айғасқа қолан таза жазылып кетті дей көрмеңдер. Әлі ерте шығары? Айғасқа сап-сауағы. Адыңда жүріп көрдіңдер мөзі? Я, жүріп көрдіп. Еш ақсаңдамайды, бәрі жақсы. Мәссаған, қолан таза жазылып кетті.
Тек әзірше шаппаңдар. Желе жортып адымдап жүруге болады. Аке, бұл енді менің атын. Ол жарысқа қатыспайды. Ал жер, жүр. Қызым, сен Айғасқаның толық жазылып кеткенін қалайсың ба? Бүгінгі демалсын. Ертең таңертең жазылы лагерге анаңа барып қойтыңдар. Екі орта жүз бес беді, өте жақсы араға шық. Тек шаппаңдар, желе жортып асықпай. Сонда екі үшін демалыңдар. Сонын соң қайтар жолда азап шабуға болады. Ішінде екісі бар ғой, ол екен. Бірақ ол шақалақ өмірге келеді дейсің. Анау қадырға көз деген бе, жоғалды қарғыс деген бе, олардың шаңырағында ол болмайды. Тоқтар аға. Қойсаңшы бол, жедер енді. Тоқтан. Сән бет. Не болды апке? Тұрыңыз бұзылып кетті. Ой, бағаны дүкен жаны өтпір жаттым. Тоқтараға отыр екен тілін сумаңдадым. Қайдағы жоқты айтып олды. Осы қадырдың тұқымында бұл бала дүниеге келмейді деп, аузына енді отты отыр. Соның болмайтын сөздерінің амайдын әпкелерін жүрегіне жақын қабылдап, сәл әренші болды. Ей, тіпті ойлаушы олмаңдар. Білемей сендердің бұзақылықтарыңды. Ал балалар, бүгін қара үйрек батыр деген ертегі оқып берем, жарай ма? Жақсылап тыңдаңдар, сосын сендерден сұрайым. Жарай ма? Баяғыда үш баласы бар бір кедей кемпір мен шал болыпты. Кенжесінің аты қара үйрек екен. Ол жабайы сүңгір қара үйрекке ұқсас болып туыпты. Сондықтан ата-анасы оны қара үйрек деп атапты. Ауылда қадырға қарғыс деген жаман сөз бар. Біреулер әкемізді қарғаптымыз. Соның кесірінен отбасымызда ұл болмайды. Ол жыраған әңгіме. Тоқтар деген бір болмай қалған адам. Бір күні тілім мен жағынан айырылады. Қойыңдаршы соны. Солай болған күннің өзінде де қарғысты қайтаруға болады. Қарғысты қайтару үшін ұл бала дүниеге келу керек. Мадина әпке, сіз ұл туасыз. Өйткені сіздің сүйікті жан-жарыңыз бар, қамқор отбасыңыз бар, мықты деген дәрігерлер сіздің жаныңызда. Қалай да қарғысты қайтарыңыз. Мен бар ғой, тұрмысқа шықсам, бір қора ер баланы дүниеге алып келмесем. Қарғыс деп айтқан адамдардың аузына құм құйылады. Ал сен мұнда неше жүрсің? Маған Айғасқан жақсылап бір терлету керек. Оған таудың бөктерінде жүрген пайдалы екен. Шыдамдылығын арттырады. Қарай көр, төртеуміздің басымыз қосылыпты. Ұлдар, сіз бір демалғаныңыз бол. Сәкен, Манарбек, Алдияр жоқ дегендей. Есесіне Ерлан бар. Не боп? Қойш, әпке шын мен ба? Сіздер осы жақта махаббат болып жүрсіздер ме? Біз сіздерге кедергі жасап жүрген жоқпыз ба? Олай болса, оны да айтыңыз. Табанымызды жалтыратамыз. Мына бұтақ-бұтақтың арасына кіріп жоқ болып кетеміз ғой. Бірақ бұтақтардың арасынан сығалап тұрамыз. Қалай әпке? Қойындыршы, қыздар болды. Ғабит, мұналардың мерзімі өткеніне үш ай болыпты ғой. Банкілерің атылайын деп тұр. Жарайды, өткен жолы ірімшіктеріңді қабылдады. Дәл бұл жолы мұналарыңды қабылдамай. Алып кет. Ей, тезек қол қой.
Ғабит, қалайсыз? Ереке, қал жағдайын жақсы сияқты ғой. Мұна таудың таза ауасы сізге жаққан ау сірі? Амамыз. Сіз ауылға қайтқалы жатырсыз ба? Бірден апарып салу керек пе? Жоқ. Бүгін ауырай қолымал болып тұр ғой, өзіңіз көріп тұрсыз. Нөсерледі, күн көрпілетін сияқты. Осында қалсаңыз айтады. Қамқорлығыңызға рахмет. Мен үшін алаңдамай қойыңыз. Мен зуылдап жетіп алам. Жарай. О, кім бар? Бәрі қайда кеткен ол? Мұна үйде әйел зат қалмаған ба? Жазғылайыр кеткен бәрі. Тазалаға, демалға. Мені үйдің шаруасына қара деп қалдырып кетті. Дұрыс. Жалпы әділдік дейтін жоқ екен ол дүниеде. Оның рас, әділдік жоқ. Қатты дауыл келе жатыр. Түнде найзағай ойнайды. Күн ашық сияқты ол қазір? Бұның бәрі алдамшы. Мұна менің сынған жерлерім нағыз ауа райын болжайтын құрал. Сыртта кір болса жинап ол, желмен шүріп кетсе бәлеге қаламыз. Неше? Жаңбыр жауса таудағыларға айтады. Оны уайымдама, олар қауіпсіз жерде. Жақсы. Байланысы да үзіліп кетті. Бұл бұрын болған оқиға. Совет өкіметі кезінде. Дәл осы жерде лагер болған. Пионер лагер. Бір кезде кезек ауысып, балалар үйіне қайтып, екінші топтағылар қайтып келетін кезде. Лагерде тәлімгерлерден басқа ешкім жоқ. Ауырай дәл бүгінгідей нөсер жауын жау, күн күркіреп тұрады. Келесі күні жердің бәрі қып-қызыл қан, бірде-бір бүтін дене жоқ. Адамдардың қолдары бір жақта, аяқтары бір жақта, бұтақтар да өліп тұр екен. Далада тек бір дәудің сайрап ізі жатыр. Келесі күні милиция келеді. Түннің бір уақытында бір түрлі түсініксіз дауыстар шығады. Тыңдаса біреу сылпылдап, адамның денесін жеп, сүйектерін мұжып жатыр екен. Бір кезде ай туады. Айдың жарығымен қараса, қара... Әңгімеге айғайға сау осындар. Ал жасқан немелер. Маған одан да сүлгі беріндер. Мәшіне тығылық бал жолда. Екі сағат балшық кешіп жайы жүріп келім. Сайтан алғыр. Трактор болмаса шығар алмайтын сияқтымыз. Ол байланыс әлі жоқ. Байланыс орнаған соң ғана көмекке шақыра аламыз. Ең басы азық түлікті жеткізіп тастадыңыз. Оған да шүкір. Аштан өлмейміз. Сонда лагерге қайтайық. Кеттік. Жарайды. Айғасқа,
байланыс мүлдем жок кой. Жүр басқа жерден қарап. Жүр, жо. Таңғы асқа кешігіп қаппыз, қабай. Ау, не болды? Таңғы асқа үлгірмей қаппыз. А, уайымдамаңдар. Мен сендерге алып болғам қазір. Келгендеріңіз қандай жақсы болды. Екі қыз өзін жайсыз сезініп тұр. Данелия мен тағы бір қыз. Ханым, онда уақыт жоғалтпай тездетіп көрейік. Сіз тамақтана беріңіз. Мен қазір қосыламын. Екеуінің шағымдары бір. Әлсіздік, ауыздары кебірсіп тұр. Сен мені анық көріп тұрсың ба? Онша емес. Өзім алдында майда шыбында жүрген сияқты. Сен ең бастысы уайымдама, иә? Біз саған қолдан келгенше көмектесеміз. Жарайды. Оларға не болды деп ойлайсыз? Жамандық шақырғым келмейді. Бірақ маған симптомдар ұнап тұрған жоқ. Есіп тұрсың ба? Мені? Ештен естімейді. Құстардың дауысынан басқа менде ештен естіп тұрған жоқ. Бұл жерде балалардың күлкісі, бұл ойына дауыс естіледі. Ал қазір соның бірі де жоқ. Бұл не сонда? Эпидемия ма? Тіпті. Одан да жаман деуге болады. Мен де қара жүресі ме? Жағдайым мәз емес. Мадина? Қазір. Кел. Кел, мұнда отыр. Ойға. Гүлнұр, бізге аз содасы, сульфат магния және белсендірілген көмірдің барлық қорабы керек. Тездет. Мен түсінбедім. Бұл не сонда? Батулизм. Қарап тұруға болмай, тездету керек. Өй, не болды қарғыса? Аман ба, Нұрбек? Қадыр аға, қалыңыз қалай? Не болды? Өй, мына қарғыса атқан найзағайдың кесірінен. Предохранитель күйіп кеткен электр жарығын кешке береміз дейді. Ұялы байланыста құрыды. Өй, ол болмаса кәдімгі бұрынғы сым телефон бар емес. Өй, сол мәселені шешпей тұр ғой. Бәрі WhatsApp дегенге үйреніп алған қазір. Онсыз қиын. Тыңдашы, жазғы лагерден еш хабар жоқ па? Ол жақта дабыл болмады ма? Әзірге тыныш. Егер төтенше жағдай болып жатса, хабарын берер. Ұмытпасам, оларда рация бар. Сен сонда да болса, сол жаққа адам жіберіп көресің ғой. Бір екі күн күте тұрайық. Егер хабар болмаса, міндет түрде жіберемін. Әзірге менде шаруа бастан асып тұр. Жарайды. Жақсы. Жұмысқа қабілетті ересектерден біз екеміз ғана қалдық. Оның үстіне Аружан мен Нағима да тура Мадина сияқты уланып қалған. Балалардың үштен екісі уланған. Барлығына көмектесуіміз қажет. Сосын асқазандарын содымен шаю керек. Көмір, сосын іш өткізетін дәрі беру керек. Денедегі суы азайып қалмау үшін барлығын қадағалау керек. Түсінікті ғой? Жақсы.
осының бәрі көмектесе ме? Мүмкін өзінен өзі жазылып кетер, бірші ауырып. Өзінен өзі қалай жазылып кетеді? Антитоксин және тағы басқа дәрілер керек. Оның кейбіреуі бізде тіпті жоқ. Шұғыл ауруханаға жатқызып емдеу керек. Олардың ешқайсысы болмаса ше, онда не істейміз? Онда сал болып қалады. Тіпті кейбіреуі қиын жағдайда тап болады. Онда Уазикті балшықтан шығарайық, ауылға барып хабар беретін. Уазикті балшықтан шығару мүмкін емес, ол үшін трактор қажет. Оның үстіне мына жерде басы болса адам жоқ. Балаларға барлығымыз көмектесуіміз керек, адам жетіспейді. Өздерің көріп тұрсыңдар ғой. Облыс бойынша ұялы байланыстың ұстамауы мүмкін емес. Бір жерде болмасын, бір жерде ұстайды. Ауыл аймақты аралап, ұялы байланыс ұстайтын жерді тауып, ауылға хабар берейік та енді. Маған қағазға хат жазып беріңіздер. Не айту керегін, нақты қандай көмек керек, бәрін жазыңыздар. Мен Айғасқамен жүріп, байланыс ұстайтын жер тауып көрейін. Онда осылай істегеніміз дұрыс болады. Мен қазір бәрін саған жазып беремін. Мұнда бәрі жазылған, тек оқып берсең болды. Айтпақшы, міне, әр түрлі байланыс операторына қосылған телефондар. Үшеуі де қуатталған. Жақсылап салып қой. Жағдай ауыр. Өте ауыр. Сен тезірек байланысқа шығатын жерді тауып, хабарласып жағдайды түсіндіру кетерсің. Егер көмек кешігетін болса, мұндағылардың біреуі көз жұмуы мүмкін. Бармыт, Айғасқа екеуінде. Айғасқа? Айғасқа?
Не, мен сені ұмытты деп ойладым ба? Мен саған су әкелдім. Қане, іші ол. Оның бәрі. Бәрі. Сен. Сенің кесірің. Сен. Батайды. Улағандай. Қайда айтпа? Мен бәрін естіп қойғам. Бәрін білем. Батайды. Улап өлтірген сен. Соған істегенде бізді де ана банкілеріңді тықпалап көкөніс ұлдырығыңды әкеп бәріміз содан уландық. Мен бәрін айтып берем. Енді менің аузыма қақпақ бола алмайсың. Өшіріңді, өшіріңді қатамын.